Зерттеу және ғылым әлемінде жазудың түрлі типтері мен форматтары бар. Қандай мақала түрлері бар екенін білу өте маңызды. Олардың айырмашылығы қандай деген сұрақ қойып жүрсеңіз, бұл видео сіз үшін. Бұл видеода біз мақалалардың түрлі типтерін және жаңа терминдерді айтып шығамыз. Кеттік. Әзірше маған жазылып, осы видеоға лайк басып қойыңыз. Сәлем достар, менің атым Гүлсім Құлшарова. Болашақ бағдарламасы және Мари Кюри стипендияларымен шетелде оқып, қазіргі таңда ғылыми жұмысты Қазақстанда дамытып жатырмын. Ғылыми мақала дегеніміз ол ғылыми зерттеу нәтижесін немесе жаңа ақпаратты ұсынатын жазба. Мақалалар әдетте нақты зерттеу немесе теоретикалық нәтижелерді қамтиды. Әртүрлі мақала түрлері бар және олардың айырмашылығын түсіну өте маңызды. Зерттеу мақаласы. Зерттеу мақаласы өте көп таралған тип болып есептеледі. Және де ғалым зерттеушілер әрқашанда зерттеу мақаласын шығаруға тырысады, өйткені ол ғылым саласына немесе әлемге жаңа ақпарат әкеліп, жаңадан эксперименттер немесе теоретикалық білім негізінде жаңа нәтиже шығарудың ең маңызды жолы болып табылады. Сондықтан бұл мақала типі маңызды және беделді болып есептеледі. Мұндай зерттеу мақалаларында авторлар әдетте жұмысының басты мақсатын, оны қандай әдістермен жасағанын және де тапқан нәтижелерін имарат форматында талқылайды. Бұндай мақалаларды жазу структурасы мен басқа видеомда айтып кеттім, қарасаңыз болады. Екінші көп таралған тип ол ағылшынша review articles немесе шолу мақалалары деп аталады. Бұл мақалаларда автор белгілі бір тақырып немесе сала бойынша жұмыстарды шолып, салыстырып, бағалайды. Шолу мақаласы өзінен бұрынғы мақалалардың синтезін көрсетіп, автор әдетте өзінің болашаққа қандай болжамдары бар екенін айтып кетеді. Шолу мақаласына ұқсас, келесі тип ол opinion немесе пікір мақаласы деп атасақ болады. Бұл әдетте литературлық шолу емес, автордың сол салада көп жұмыс істеген тәжірибесінің арқасында өзінің болжамын, өзінің қазіргі кезде сала қандай халде екенін өзінің сөзімен профессионалды түрде жазады. Бұндай мақалалар көбінесе ғылыми пікірталастыққа ықпал етеді. Мысалы, жаңа бір идея туса, онда осындай пікір мақалалары ол идея дұрыс па бұрыс па екенін талқылауына ықпал ететін мақалалар. Бұндай мақалаларда әдетте тәжірибесі мол авторлар жазады және де журналдар бұндай мақаланы арнайы шақырумен авторларды табады. Келесі тип ол methodology articles немесе әдістеме мақалалар. Бұлар әдетте қысқаша және де бір экспериментті қалай жасау немесе бір модельді қалай құру бойынша тек әдісін талқылайтын мақалалар. Мысалы, ол жаңадан бір әдіс басқа жерде қолданылмаған әдіс болса, немесе сондай нәтижені басқа жолмен жасау әдісін авторлар тапса, осындай әдістеме мақаланы шығаруға болады. Әдетте бұл толық ұзақ мақала емес, қысқаша, қысқа да нұсқа шығады. Мақаланың басқа түрі case study articles немесе кейс зерттеу мақаласы десек болады. Бұл мақалалар бір нақты мысал туралы зерттеп нәтижелерді айтады. Мысалы, егер бір мемлекетте бір басқа болмаған ауру шықты делік, ол бір адамда мысалы табылды, бірақ мүмкін қатері үлкен болуы мүмкін. Соны тез арада шығару үшін case study article арқылы шығаруға болады. Осындай болды, нәтижелер мынандай, диагноз мынандай деп болжамдаймыз деп қысқада нұсқа case study article осындай мақсаттармен шығаруға болады. Бұл әдетте тездетіп және де ерекше жағдайларды талқылауға арналған мақала түрі. Тағы бір ең соңғы мақала түрі ол editorial articles немесе редакциялық мақалалар. Бұл тек редактордың немесе редакцияның белгілі бір мәселеге қатысты немесе белгілі бір салаға қатысты өзінің көзқарасын білдіретін мақала. Бұндай мақалалар әдетте журналдың бағытын немесе ғылыми жарияланымның жоспарын талқылайтын мақалалар және де олар бізге көпшілікке жазатындай мақалалар түрі емес, оларды әдетте біз оқимыз. Жай зерттеуші, редактор болмасақ, біз ондайды тек ғылымда, ол салада, ол журналда не болып жатыр екенін білу үшін оқимыз. Ал бұндай әртүрлі мақалалардың типін білгеннен кейін сіз оны қалай пайдалана аласыз? Бұл информация өте маңызды, өйткені сіз мақала жазардың алдында қандай мақала жазу керек екеніңізді білуіңіз керек. Жалпы салыстырып айтқанда, көп зерттеуші әрине де өзінің зерттеумен эксперименталды түрде немесе компьютерлік модель арқылы немесе теоретикалық түрде айналысады. Олардың шығарған нәтижелерін
көп зерттеуші ең бірінші тип, яғни зерттеу мақаласы ретінде шығаруға тырысады, айтып кеткенімдей. Ол біріншіден өте жоғары беделді болып есептеледі. Екіншіден ғылымға жаңа үлес қосып жатқаныңыздың бірден бір белгісі болады. Сондықтан сізде уақытымды мысалы зерттеу мақаласына жіберем ба, әлде шолу мақаласына жіберем ба деген сұрақ болса, әрине де зерттеу мақаласына уақытыңызды бөлгеніңіз дұрыс. Өйткені көп жағдайда сіздің мансабыңызды ары қарай өсіруге солар ғана есептеледі. Ал шолу мақалалары оны егер өте күшті журнал болмаса, әдетте сондай жоғары деңгейге қоймайды. Бірақ егер әзірше сіз шолу жұмысымен айналысып жатсаңыз, мақалалардың түр-түрін оқып, сосын оны бір синтезға әкелгіңіз келсе, шолу мақаласы өте күшті опция сіз үшін. Сіз бәрібір ол шолуны жасайсыз, сол шолу жасағанда ол мезетте жазып отырып, соңында бір қысқаша болсын, үлкен болсын шолу мақаласын шығарсаңыз, ол да сізге өзіңіздің мансабыңызды өсіруге, және де мүмкін оқуға, магистратураға түсіп кетуге, немесе PhD жалғастыруға өте бірден бір үлкен көмегін әкеледі. Бұдан басқа метод, жаңағы әдістеме мақалаларға мүмкін сіз көп уақытыңызды бөлмегеніңіз жөн. Егер тек сіз салаңызға байланысты тез әдіс тауып шығара салғыңыз келсе, әрине ол да саналады, бірақ оның беделі сондай жоғары болып есептелмейді. Мақала түрін таңдағаннан кейін, мақалаңызды жазарға дейін әрине де сіз қандай журнал таңдау керек екенін де түсінуіңіз керек. Ал мақалалардың түрін таңдап сіз мақаланы жазып жатсаңыз, онда мақала жазудағы қандай маңызды құралдарды білу үшін мына видеода сол туралы өте көп ақпарат бар. Бұл видеодағы ақпарат сізге пайдалы болса, маған тіркеліп лайк басыңыз. Келесіде кездескенше рахмет.